Нұрсұлтанда сағат 7:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінінде Жанар Меңдігерей. Қайырлы таң, алда көретіндеріңіз. Бүгін күллі мұсылман жұрты үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Бір ай бойы көпшілік ауыз бекітіп ораза ұстайды. Көктемнен шыққан Нұрсұлтанның сұрқы адам көргісіз күйге айналды. Халық қалада қоқыстың дұрыс тазаланбауына наразы. Солтүстік Қазақстан облысында дене шынықтыру-сауықтыру кешені 2 жылдан бері іске қосылмай тұр. Ал жергілікті билік пен мердігер бірін-бірі кінәлап әлек. Енді осы және өзгеде жаңалықтар толығырақ. Бүгін барша мұсылман қауымы үшін қасиетті Рамазан айы басталды. Жамағат ауыз бекітіп ораза ұстайды. Биыл қасиетті ай сәуірдің 12-сінен 13-не қараған түні басталып, мамырдың 12-сіне дейін жалғасады. Елдегі карантиндік шараларға байланысты бірқатар шектеулер бар. Айталық, кей өңірлерде ауызашар ұйымдастырылып, жұма немесе тарауық намаздары оқылмауы мүмкін. Бұл негізінен сол аймақтың коронавирусқа қарсы қабылдаған шешімдеріне байланысты. Егер өңір жасыл аймақта болса, онда діни жоралғылар жасалады. Дегенмен былтырға қарағанда жағдай қалыпты деуге болады. Себебі өткен жылы құлшылық ету орындары түгел жабық болған. Биыл ашық, ал ауызашарға келсек, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының шешімімен арнайы қорындар дайындалып, әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларға таратылады. Мешітке келушілер барлық осы санитарлық жағдайларда, пандемиялық жағдайларда түсіністікпен қабылдауын сұраймыз. Енді биылғы жылы былтырғы жаңағы Рамазанмен айтқан кезде тағы шектеулеріміз бар. Айталық, мысалы, жасыл аймақта жұма намазы, тарауих намаздары санитарлық талаптарды сақтай отырып оқылады. Және сонымен қатар тарауих намаздары жасыл аймақтарда шектеледі, ал қызыл аймақтарда болса тарауих намаздары оқылмайды. Себебі бұл қызыл аймақтағы ережеге келмейді, санитарлық ережеге. Екіншіден, тағы да осы жағдайға байланысты жұма намаздары. Жасыл, сары, қызыл аймақ дегендей, олардың сол шектеулеріне байланысты қызыл аймақта жұма намаз оқи алмаймыз, ал енді жасыл аймақтарда намаздар оқылады. Үшіншіден, осы Рамазан айындағы тағы да діни рәсімдердің қатарында болатын біздің ауызашарымыз бар. Бұрынғы әдеттегідей мешіттерде қазан-қазан ас пісіріп, жүздеген немесе мыңдаған адамдарға ауызашар беру рәсімі биылғы жылы шектеледі. Жаңа нормаларға сәйкес, жасыл аймақ, сары аймақталарға 50 адамға дейінгі аралықта ғана ауызашар беруге ұйымдастыру рұқсат етіледі. Бүгін еліміздің кей өңірлерінде тұман түсіп жел күшейеді. Синоптиктердің болжауынша мұндай күн райы әсіресе Жамбыл, Ақмола, Қостанай, Шығыс Қазақстан облыстарында байқалады. Сондай-ақ Қарағанды, Солтүстік Қазақстан, Павлодар өңірінің жекелеген бөлігін таңертең және түнде қою тұман бүркелейді. Қызылорда, Ақтөбе, Алматы облыстарында секундына 20 метр жылдамдықпен жел соғады. Ал Шығыс Қазақстанда қар жылдам еріп жатыр. Өзен көлдер арнасына тәуліктік бақылау күшейтілді. Глубокий аудандағы Красноярка және Глубоченко өзендері кемеріне толды. Сондықтан ауданда қауіп күшейді. Қатонқарағай, Бесқарағай, Алтай аудандарда сақтыққа аса мән беріліп отыр. Облыста су тасқынына қарсы 2500 бірлік техника дайындалған. Қызыл су лап қойса, жұрт паналайтын 106 эвакуациялық пункте бар. Алтай қаласындағы бір мектеп осы мақсатқа жабдықталды. 2 спорт залға 80 адам орналастыруға болады. Жергілікті кәсіпкерлерде қажет болған жағдайда ыстық тамақ керек жарақпен қамтамасыз етуге ниетті. Сегодня в нашем эвакопункте есть комната матери. Бұл эвакуациялық пунктте тіпті ана мен балаға арналған бөлме де бар. 2 медициналық кабинет те жабдықталды. Сондай-ақ кез келген уақытта бір демде 120 адам тамақтан алатын асхана және психолог бөлмесі де қарастырылған. Қыстан шыққан Елорданың сиқы сұрықсыз күйге айналды. Тұрмыстық қалдықтар мен қоқыс бас қаланы басып барады. Ал әкімдік қоқысты тиісті орынға тастамаған 200-ден астам заңды тұлға жауапкершілікке тартылады деп қарап отыр. Оларға 5 миллион теңге мөлшерінде айыппұл салыныпты. Толығырақ Нұршапағат Несіпбаев тарқатсын. Біз бас қаланың тура орталығындағы көпірлердің біріндеміз. Сол жағымызда триатлон паркі, ал оң жағымызда әкімшілік ғимараттар орналасқан. Көпірде көліктер үздіксіз, тоқтаусыз жеткіп жатыр. Бәрі тамаша, бәрі керемет, алайда бұл көпірдің үстіндегі көрініс қана. Ал бұл көпірдің асты қар ери бастағанда көзге әуелі қары жер емес, қалдық пен қоқыс түседі. Ал бұл жағалау 3 тұрғын үй кешені. Мұнда ойнаған баламен серуендеген тұрғындар көп. Алайда адам аяғы үзілмейтін жердің өзінде тазалық жұмыстардың жеткілікті дәрежеде жүргізілмей отырғанын байқауға болады. Вот так вот играются дети. Это просто атас. ПСК-ның бар болғаны бізге ешқандай пайдасы жоқ. Оларға қанша рет заявление де бердік, айттық та, бірақ ешқандай көмек жоқ оларда. Мусор вот сзади дома ужасный. Үйдің артындағы қоқыстар енді сұмдық. Тұрғындар бұл жағдайға қалай шыдап отыр? Таңым бар. Жыл басынан бері бір ғана Есіл ауданында қоқыс пен қалдықты белгіленген орынға тастамағаны үшін 220 заңды тұлға жауапкершілікке тартылыпты. Оларға салынған айыппұл мөлшері 5 миллион теңгенің шамасында екен. Каждый согласно территориальной принадлежности. Үйдің айналасындағы 5 метрге дейінгі жер қызмет көрсетуші компанияның аумағы болып есептеледі. Егер бұл аумақ коммуналдық меншікке берілсе, аудандық әкімдік жауапты. Есіл ауданы бойынша тазалық жұмыстарын 40-тан астам мердігер компания атқарады. Бұл жұмыстар тәулік бойы тоқтамайды. Жауапты мекеме өкілдерінің айтуынша, қаланы таза ұстау үшін техникада жұмыс қолы да жететін көрінеді. Алайда тұрғындардың өзі де тазалыққа салғырт қарамаса дейді. Айтпақшы, жағалауға қатысты әкімдік өкілі өз пікірін білдірген соң, ондағы қоқыс пен қалдық бірден жиналыпты. Нұршапағат Несіпбаев, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24. Ал солтүстік Қазақстан облысы Талшық ауылында дене шынықтыру, сауықтыру кешені іске қосылмай тұр. Спорттық нысан 2018 жылы салына бастаған. Жергілікті билік құрылыс компаниясының кепіл хатына сеніп жұмысты қабылдап алған. Енді артынан өздері жүгіріп жүр. Мердігер үйім міндеттемелерін сол күйі орындамай кеткен. Мәселенің мән-жайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхаметұлы анықтап көрді. Талшық ауылының тұрғындары дене шынықтыру, сауықтыру кешеніне сырттай ғана сүйсінеді. Нысан 2019 жылдың соңында ашылуы тиіс еді. Әлі тұр. Салған кәсіпкер сол кезде қалған жұмысты бітіремін деп құрылыс бөліміне кепіл хат беріп, бөлінген ақшаны түгел алып алған. Содан жоқ. Ғимараттың жалпы аумағы 2400 шаршы метр. Дене шынықтыру, сауықтыру кешенінде волейбол, футбол, баскетбол және де теннис секілді басқа да спорт түрлерінің залдары бар. Бірақ өкінішке қарай бұның барлығы қаңырап бос тұр. Спорт кешенін салуға 325 миллион теңге бөлінген. Кәсіпкер кеткеннен кейін нысанда тексеріс басталып, басқа да былықтардың бет ашылды. Сол баяғы дағды. Бүгінгі таңда 13 миллион теңгеге сомасына жұмыстар әлі аяқталмай тұр. Ол жұмыстар вентиляциондық желілері, сосын тренажерлық бөлімде 2 оборудованиесі жетіспейді. Сондай енді жұмыстар. Тағы да электр желілерін қосу жұмысы трансформаторға. Мердігер ұйым керісінше кінәлі тапсырыс беруші шенеуніктерге артып отыр. Компания директорының айтуынша қаржыны кешіктіріп аударған құрылыс бөлімінің өзі. Нысан бір жыл бойы қаржыландырылмай тұрып қалды. Бұл уақытта құрылыс материалдары қымбаттап кетті. Сондықтан сметалық құжат бойынша бөлінген сома жетпей қалды. Тағы да ақша керек. Кешен керек ақ. Мысалы, еркін күреспен шұғылданатын спортшылар мәдениет үйінде жаттығат, несін жасырат, залтар. Өзіме 45-50 спортшылар қатысады. Мынау зал мәдениет ғимаратында орналасқан, зал кішкентайлау. Бізге спорт кешені салынған, сол бітпей жатыр. Сол бітсе бізге жақсы болушы еді. Ішіне кіріп көрдік, екі үлкен кілем төсілген, үлкендігі 12-де 9-2 кілем бар, сонда көрсек жақсы болшы. Былтыр құрылыс бөлімі мердігер ұйымды сотқа беріп, кәсіпкер орындалмаған жұмысты аяқтауға міндеттелді. Қазір онымен сот орындаушылар айналысып жатыр. Сондықтан нысанның қашан ашылатынын ешкімде дөп басып айталмайды. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24. Енді анықтамасы жоқ кез келген жолаушы Қазақстанға ұшатын ұшаққа отырғызылмайды. Осыған дейін бұл талап ел азаматтарына ғана қатысты болатын. Тиісті қаулыға еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігері қол қойды. Бұдан бөлек 2-3 маманнан жасақталған көшпелі егу бригадалары ұйымдастырылады. Олар күніне 300 адамға екпе салады. Жаңа қаулы 14 сәуірден бастап күшіне енеді. Pfizer BioNTech вакцинасы күрт қымбаттап кетті. Бұл жағдай Европалық одаққа мүше елдерде байқалып отыр. Бұрын бұл мемлекеттер үшін екпенің бағасы 12 евро болса, қазір құны 20 евроға жуықтайды. Бағалардың бұлай өзгеруінің себебі әзірге белгісіз. Айта кеткен жөн, қазір AstraZeneca компаниясының препараты әлемдегі ең арзан вакцина саналады. Оның құны шамамен 4-5 доллар. Алайда соңғы уақытта бұл өндірушінің вакцинасына қатысты жанжал туындап, кейбір елдер оны қолдануды уақытша тоқтатқан. Ал Испанияның Мурсия автономды қауымдастығында бір жыл қашықтан оқыған балалар жағажайда білім алатын болды. Бұл мемлекеттік бағдарламалардың аясында қолға алынған шара. Ол бір жағынан ауаның сапасын жақсартуға бағытталған. Екіншіден, балалар жабық бөлмеде емес, ашық аспан астында отырады. Мамандар бұл эпидемиологиялық жағдайынан қауіпсіз екенін айтып отыр. Ұзақ уақыт көрмеген достармен бірге уақыт өткіземін, оның үстіне жағажайда болғанда ұнайды. Сыныпта отырғаннан гөрі осында болғанымыз әлде қайда жақсы деп ойлаймын. Үндістанда коронавирус инфекциясының өршіп тұрғанына қарамастан 1 миллионға жуық адам Ганг өзенінде өткен діни рәсімге қатысты. Жуырда ғана бұл елде коронавирус жұқтыру бойынша рекордты көрсеткіш тіркелген еді. Бір тәулікте 160 мыңнан астам адамнан қауіпті вирус анықталған болатын. Бірақ соған қарамастан жиналғандар қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтауды ұмытқан. Тұрғындар тәртіп сақшыларының әлеуметтік арақашықтықты сақтау туралы ескертулерінде елемеді. Көріп тұрғандарыңыздай азаматтарға міндетті түрде маска тағу керегін айтып жатырмыз. Адам қарасы өте көп болғандықтан арақашықтық сақтау жағы да қиын болып тұр. Соның салдарынан жазатайым оқиғалар орын алып қалуы мүмкін ғой. Айта кетсек, Үндістан коронавирус жұқтыру көрсеткіші бойынша әлемде екінші орынға шықты. Бұл туралы Times of India хабарлады. Індет басталғалы бері қауіпті инфекция 13 миллион адамға жұққан. Ресейдің Санкт-Петербург қаласындағы Невская мануфактура ғимаратында өрт шықты. Тілсіз жаудан бір өрт сөндіруші мерт болды. Тағы бірнеше адам түрлі жарақат алған. 1861 жыл бойы көтерілген ғимараттың 6 қабаты да өртенген. Қызыл жалында ауыздықтау үшін ондаған маман тартылды. Аппарат көздерінің хабарлауынша өрт жақын маңда орналасқан тұрғын үйге тараған. Абырой болғанда тұрғындар дер кезінде эвакуацияланды. Оқиғаға нақты не себеп болған әзірге белгісіз, тергеу ісі басталды. Ақш-тың Лос-Анджелес қаласында жүруде жарылыс болып, 2 адам жарақат алды. Оның бірін қатты күйік шалса, екіншісі үйінділер астында қалып қойған. Жарылыстың күштілігі соншалық үйдің қасындағы гаражды жермен жексен еткен. Әзірге апаттың неден болғаны белгісіз. Өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде табиғи газдың иісі қатты шыққанын айтады. Жақын маңдағы үйлерден тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Осы Ақш-тың Теннесси штатындағы мектепте атыс болып бір адам қаза тапты, тағы бірнеше кісі жарақат алды. Оның ішінде бір полиция бар. Оқиға Ноксвилл қаласында болған. Адамдарға оқ атқан қаскөй ұсталды, бірақ оның аты жөні беймәлім. Оның мұндай әрекетке не үшін барғаны да белгісіз. Ақпарға қарағанда мектептің коронавирус індетінен кейін ашылғанына көп уақыт беген. Қазір оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Алматы облысының Қапшағай өңірінде қант қызылшасын егу науқаны басталды. Көктемгі дала жұмыстарының ойдағыдай жүруіне ауа райы да қолайлы болып тұр. Биыл Қапшағай су қоймасының жағалауына жақынласқан егістік алқаптарының аумағы ұлғайып отыр. Өйткені біраз жылдан бері игерілмей бос жатқан жерлер шаруалардың игілігіне берілді. Биыл Қапшағай өңірінде 8000 гектар жерге қант қызылшасы егілмек. Қазір өңірдегі сервистік даярлау орталығы көктемгі дала жұмыстарын жүргізіп жатыр. Қажетті агротехникалар сақадай сай. Қапшағай су қоймасына жақын орналасқан 150 гектар бос жатқан жер егінге дайындалып, тыңайтыла бастады. 24 адам жұмыс істейді қоласында. Бүткіл техниканың бәрі жаңа, бәрі ыңғайлы, бәрі қолайлы. болашақта тағы да келесі жылдарда бір 300 гектарға көтерсек пе дедіміз қант қылшасын. Сервистік даярлау орталығы франциялық жоғары сұрыпты қант қызылшасының тұқымын таңдаған. Диқандардың айтуынша жергілікті топыраққа жақсы бейімделген, өнімділігі де жоғары. Былтыр әр гектардан орта есеппен 47 центнерден тәтті түбір жиналыпты. Нанның өзінің витамині, нанның бәрі өзі солай. Бұны ғылыми жолмен өзі жаңа жетілдіріп жатыр сонда, иә? Иә, өзінде өзінің насыбы, өзінің әйбеті. Өңірдің шаруа қожалықтары үшін ауыл шаруашылығы дақылдарын өсіру технологиясы, топырақ құнарын сақтау, өсімдікті зиянкестерден қорғау, субсидиялау ережелерін түсіндіру мақсатында 3 рет онлайн жүйесінде агрооку өткізілді. Десе де, былтыр өңірде қуаңшылық болып, диқандар су тапшылығын сезінген еді. Биыл су сорғыш құрылғыларын жөндеп, суару жүйесін қалпына келтірудің арқасында жазда су жеткілікті болады дейді мамандар. Биыл енді осы жерлерді біз мына шаруа қожалықтарына қайтып тапсырып, жұмыс тим дегендерге біз беріп жатырмыз жерлерді. Содан кейін бұл жерде су мәселесі бар. Су мәселесін қазір мына жерде 5 насосын станса бар. Қазіргі біздің тұрған жеріміз бұл 5-ші насосыны. Енді 5-ші насосында бізге жаңағы 2240 гектар жеріміз бар. Енді айтады ғой подвешенная площадь деп. Соның былтыр мысалы 140 гектары суарылған болса, былтыр біз жаңа 5-ші насосынды жөндеуден, күрделі жөндеуден өткізіп, биылға жаңағы 1000 гектардан артық жерлерді біз суғаруға шамамыз бар. Дала жұмыстарын жүргізу мақсатында барлық ауыл шаруашылық қожалықтарына 250 тонна жанар-жағармай бөлінген. Ол арзандатылған бағамен, яғни әр литрі 165 теңгеден беріліп отыр. Жалпы биыл Қапшағайда 14000 гектарға жоқ егістік жер игеріледі деген жоспар бар. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысы. Солтүстік қазақстандықтар қоқысты пана еткен бір қазандарды қолдан тамақтандырады. Себебі өзен көлдердегі мұз әлі ерімеген. Сондықтан қызыл кітапқа енген жабайы қанаттылар Аққайың ауданында орналасқан полигондардың бірін мекен етіп жүр. Тұрғындардың жиналған қаражатқа волонтерлер базардан 100 келіден астам балық сатып алды. Бір қазандар су маржандарымен ғана қоректенеді. Табиғат жанашырлары жойылып кетудің алдында тұрған құстарды бірнеше күн қамқорлыққа алады. Весна у нас в этом году запоздалая. Был көктем кеш келді, сәйкесінше мұз әлі ере қойған жоқ. Сондықтан бұғыстар қоқыс полигонын күзетіп жүр. Тек бір тәулікте тұрғындардан 100 000 теңгедей ақша жиналды. Қаражат әлі де түсіп жатыр. Жалпы бір қазан күніне бір келіге дейін балық тұтынады. Сондықтан акция аясында жиналған ақшаның барлығын осы іске жарататын боламыз. Ресейдің солтүстік батысында ерекше шоу өтті. Шара ұйымдастырушылары ғарышкерлер күніне орай көкке 500 дрон ұшырды. Дрондар аспанда көздің жауын алатын түрлі түсті шамдармен ерекше пішіндер жасап, тұрғындардың көңілін көтерді. Көрермендер Юрий Гагариннің ғарышқа ұшқанын алғашқы жасанды жер серігімен халықаралық ғарыш станциясын тамашалады. Шара шамамен 10 минутқа созылған. Осы сағатқа келіп түскен жаңалықтар легі осымен тамам. Маска тағып әлеуметтік ара қашықтықты сақтай жүріңіздер. Және естеріңізге сала кетейін, келесі қазақ тіліндегі жаңалықтар топтамасымен сағат 9:00-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.